Ұлттық аспаптар, домбыра, оркестр. Негіз ғайдарында осы сенбіден бастап, қаламызда болатын мәдени шараларды тарқатайықшы. Қазақстан композиторлар одағының 85 жылдығы аясында Ғарифолла Құрманғалиев атындағы Батыс Қазақстан облысы филармониясының Дәулеткерей атындағы халық аспаптар оркестрінің бас дирижері, құрмет орденінің иегері, мәдениет саласының үздігі Еркін Нұрымбетовтың Қаршыға Ахмедияров атындағы Нарын халық аспаптар оркестрімен бірлескен концерт өтеді. Кеш қонақтары ерен еңбегі үшін медалінің иегері Айбар Хайырханов, халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты Ардақ Айғалиева. 28 тамыз күні сағат 19:00-де Атырау облыстық филармония залында өтетін болады. Сонымен бірге 29 тамыз күні сағат 19:00-де театр сахнасында көрермен ықыласына бөленген Жаннат драмасын жіберіп алмаңыз. Ал 30 тамыз күні сағат 19:00-де режиссер Мұқанғали Томановтың бастауымен «Менің атым Қожа» қойылымы сахналанатын болады. Біз айтқан қойылымдармен шығармашылық кешке барып, демалып қайтыңыз, қымбатты көрермен.